Батыс Қазақстан облысында 1500 адам эвакуациялық орталықтарда тұрып жатыр. Қазір 10 елді мекенмен көлік қатынасы үзілді. Олардың дені Қаратөбе ауданында. Әріптесім Ардақ Мұратқызы ауыл аймаққа барып тұрғындармен тілдесті. Біз қазір Оралдан 250 шақырым қашықтағы Қаратөбе ауданындамыз. Мұнда өзендер тасып, көпір бұзылып, 8 елді мекенге қатынас үзілген. Мінекей ауданға апарар жалғыз кіреберіс жолды да су шайып жатыр. Айналаның барлығы телегей теңіз су. Аққозы ауылды округіне қарасты Қоржын ауылы тұтас су ортасында қалды. Ауылдағы 105 үйге су кіріп, 400-ге адам мектепке көшірілді. Кейін тұрғындар екі тікұшақпен Қаратөбе ауылына эвакуацияланды. Қазір мектеп гимназияда 174 адам тұрып жатыр. Олар ыстық тамақ, жатар орынмен қамтылған. Ауылымызға су тасып, алдында саны вертолетпен алып келді, бір екі күн болды осында келгенімізге. Үйіміз суға кетіп қалды, мен жолдасым екінші топ мүгедек. Анам бар бірінші группада коляскада отыр, бәрін қолыма алып, осы Қаратөбеден шамам келсе бір үй берсе деп ойлап едім. Ал мына құтқарушылар мұздай суда жаяу жүріп, белден су кешіп, күндіз-түні көліктерге жол көрсетті. Өйткені аудан орталығына апарар жолда терең су басқан, барып келу 6 шақырым. Бұл мықтылар қалалық нөмірі 8-ші өрт сөндіру бөлімі мен ауылдағы өрт сөндіру бекетінің мамандары. Мұнда енді су деңгейі түсті қазір. Сол кездегі 3 шақырым жүрдік жаяу. Қиындық басында болды. Мұздар көп болды жолдың бетінде. Былай жоқ, мына костюм су өткізбейді. Соңғы күндері Үшағаш, Үшана, Қалдығайта ауылдарына да қауіп төніп, тұрғындар ауыл мектептеріне көшірілді. Шығынды есептеу бойынша комиссия құрылды. Қазіргі уақытта Қоржын ауылына қатынастың болмауы салдарынан бару мүмкіндігі болмай отыр. Алайда алдағы уақытта сол мүмкіндіктерді қарастырып, барлық шығындар есептелетін болады. Аймақта Шаған, Деркөл, Елек өзендерінде су деңгейі көтеріліп, елді мекендер мен қаладағы саяжайларға қауіп төндіріп тұр. Тасқынмен күреске 1000-ға жуық адам мен 200-ден астам техника жұмылдырылды. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Батыс Қазақстан облысы.